Шымкент қаласындағы 5 көпқабатты үйдің лифтлерін қалпына келтіруге қаражат бөлінетін болды. Ал 1 миллион тұрғыны бар алып шаһардағы көлік кептелісін азайту үшін Қонаев көшесі 10 шақырымға ұзартылмақ. Бұл туралы қала әкімі Ғабидолла Әбдірахымов мәлімдеді. Бұл жолда шаһар басшысы қаланы қоғамдық көлікпен аралады. Жеке сайтына өтініш жазғандар мен оңаша кездесті. Коммуналдық шаруашылық саласында шешім күткен мәселелер Ғабидолла Рахматоллаұлының жеті назарында. Терешкова көшесіндегі нөмірі 50-ші тұрғын үйдің жоғары қабатында тұратын тұрғындар үйіне жедел сатымен демікпей жеткісі келеді. Әкімнен осыдан 25 жыл бұрын істен шыққан лифтіні жөндетіп беруін сұрады. У нас лифты не работают. У нас один подъезд вообще обесточен. Там только коробка стоит. Получается. Да, вообще люди, старики ходят на 9 этаж. 9. 9 этажей. Да. Не работает лифт? Нет. Лифт вообще у нас не работает. Я живу в этом доме с 2001 года и вообще ни раз даже не пользовалась. Әкімнің сөзіне сенсек, әз наурызға дейін қаламыздағы 5 көп қабатты үйдің лифтлері қайта жүйткейді. Оның қауіпсіздігіне мамандар кепілдік беруде. Тұрғындарды тыңдадық, өздеріңіз көрдіңіздер. Действительно, бір подъезде лифт істемейді екен 25 жылдан бері. 25 жыл бойы мына халық жаяу көтеріліп жүрген. Соған тиісті қызметтерге мен тапсырма бердім. Осы 2 айдың ішінде осы жаңағы біз көрген үйге лифтті қойыңдар деп. Ал қалған 4 үйге біз Құдай қаласа осы наурызға шейін қойып береміз. Көптің көкейін күптеткен мәселенің бірі қаладағы кептеліс. Күн батысы мен Шымкенттің төрт қақпасындағы қарбалас көліктердің кептелісі Бұқара халықтың мазасын қашыратыны жасырын емес. Мамандар әкімге Қонаев көшесін Ташкент тасжолына дейін ұзарту арқылы Республика даңғылындағы кептелісті азайтуға болатындығын айтты. Вот Республика даңғылындағы жаңағы машиналарды жартысы мына Қонаевпен уже шығатын болады қаланың сыртына. Бас жоспармен белгіленген жоба келешекте осы Шымкент қаласындағы ең бір үлкен, ең бір әдемі көшелердің бірі осы Қонаев даңғылы болу керек. Жаңа үйлер орналасады өрге, мынау ескі шаһарда. Бұл қаланы көркейтудің де төте жолы. Қала іргесіндегі ескі шаһардың орнына жаңа іскерлік орталық салынса, Шымкент сәулетіне сән қосылмақ. Бір қабатты ескі үйлерін қимайтын тұрғындарға жеке инвесторлар есебінен жаңа пәтерлердің кілті берілетін болады. Саттар Есімбеков, Ерлан Торалиев, Олжас Байтуф, оңтүстік ақпарат.